Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Күлі боян таңғы ақпараты сазды бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Дәл қазір біздің студиямызға қадірлі мейманымыз жайғасып үлгерді. Ендеше таныс болыңыздар. Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, дәстүрлі және эстрада әншісі Айгүл Хосанова ханым. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Негізі сіз таңертең ерте тұратын адамдардың қатарына жатасыз ба, әлде ұйқыны жақсы көресіз бе? Жоқ, таңертең өте ерте тұрам, өйткені мектепке баратын, бақшаға баратын балалар бар, сондықтан да ерте тұратын адамдардың қатарында. Таңертең нешеде тұрасыз? Және де күніңіз қалай басталып, қалай аяқталады? Таңертең 7-де тұрам. Балалардың таңғасын дайындап, сосын оларды тұрғызып, бақшаға апарып, содан кейін барып жұмысқа барамын. Ал енді осы жаңағы өнерді және де мына отбасын қатар алып жүру өзіңізге бір қиындыққа соқпай ма? Қалай үлгересіз соның барлығын? Балаларыңыз да әлі кішкентай. Енді қиындыққа соғады деп отыра берсең, саған бір оны ешкім істеп бермейді ғой. Сондықтан қалай үлгересіз? Әйел адам 40 жанды, оның ішінде қазақ қызының барлығы ол нәрсеге жалғыз мен емес, барлығы да үлгеріп жатыр. Сондықтан да мен де сол қазақтың қыздары сияқты үлгеруге тырысамын және сол үшін де еңбектенемін солай. Ал айтады ғой, осы үйде үлгермей жатқан кезде үй көмекшісін жалдап, немесе балаларға қарайтын адамдарды жұмысқа алған секілді. Ондай адамдар бар ма үйіңізде? Енді өзімнің сіңілім бар, былай гастрольге кеткенде, концертке кеткенде көмектесетін, ал күнделікті үйде жалданып істейтін адам жоқ. Бөтен адамдарды алмайсыз ба? Жоқ. Не себепті? Мен ойлаймын, әркімнің үйі ол өзінің қорғанысы болу керек. Сондықтан басқа адам ол жерде жүруге ешқандай мүмкіндік болмау керек деп ойлаймын. Бөтен біреуді кіргізбейсіз ғой. Шамам келгенше. Негізі осы енді жас қыз болғаннан кейін әрине үйіме көмекші алғым келеді. Болашақта ана атансам балаларыма қарайтын адамдарға беріп қойып өзім емін еркін жүргім келеді. Ондай қыздар көп. Осы жас қыздарға не айтар едіңіз? Өзінің жолдасына тамақты қыз баласы істеп беру керек пе? Енді әрине Алла тағала сені қыз қылып жаратқаннан кейін, әйел адам қылып жаратқаннан кейін ол нәрсенің барлығы сенің басыңнан өту керек деп ойлаймын. Ол бір мысалға мен тек күтуші алып қана баламды да күтетін, үйімді де қарайтын адам алып өзім жайбарақат жүру деген менің ұғымымда жоқ нәрсе. Сондықтан да мен бұл нәрсені мүмкін әлі де дұрыс түсінбейтін шығармын. Бірақ енді ондай қыздарға қалай дегенмен де анасынан артық баласына ешкім қарай алмайды. Басқа қыз, басқа адам қалай болса да өзінің анасындай баласының жағдайын сезіне алмайды деп ойлаймын. Сондықтан бірінші жағдайда әрбір ана өзінің баласына бірінші өзі қарау керек. Бәрекелді. Ал енді мынау өзіңіздің жалпы шығармашылығыңызға келетін болсақ, өзіңіз бір жақын арада өзіңіздің бір жаңалықтарыңыз бар екенін сол жайлы бөлісіп айтып кетсеңіз, өйткені біздің көрермендер күтіп отыр. Қандай жаңалықтарыңыз бар? Құдай қаласа, енді бұл жаңа жоба деп те айтуға болады. Бұл көптен ойда жүрген нәрсе. Бірақ енді осы мейрамға қарсы бір іске асыруға мүмкіндік жасап жатырмын. Бұл дәстүрлі ән мектептерінің әрбір бір-бір өкілдерінен мен өзімнің туған жерім Маңғыстау облысында алғаш рет осындай концерт ұйымдастырып жатырмын. Бұл 7-сі күні Ақтау қаласында, 8-сі күні Жаңаөзен қаласында болатын концерт. Бұл ән аманат деген айдармен берілетін дәстүрлі ән өнеріне, дәстүрлі ән кеші, бұл және де осы дәстүрлі ән кешіне тегін кірледі. Бұл жерде ешқандай билет сатылмайды, құны да жоқ. Бұл өйткені біздің дәстүрлі өнеріміз өте құнсыз дүние деп есептеймін. Бұны белгілі бір санмен құндылығын қоюға болмайды деп есептеймін. Сондықтан да бұл біздің Ақтау қаласының тұрғындарына, Маңғыстау қаласының қонақтарына деген дәстүрлі ән өнерінде жүрген, осы ән аманатты өзіне аманат қылып мойнына ұстап жүрген әншілердің үлкен бір сыйы, тартуы болады. Қандай концерт залда өтеді? Осы сәтті қолдана отырып экранның арғы жағында отырған көрермендерімізге бір кішкене жарнама ретінде айтып кетсек. 7 мамыр күні Ақтау қаласындағы Абай атындағы сарайда өтеді. 8 мамыр күні Жаңаөзен қаласында Мұнайшы залында өтеді. Қымбат көрермендер, осы сәтті қолдана отырып керемет концертке барып қайтыңыздар, көңіл күйлеріңізді көтеріңіздер. Ал біз әрі қарай жалғастырамыз. Жаңадан бері үй шаруасы жайында әңгіме қозғап жатырмын ғой енді. Бұл жайдан жай емес. Өйткені бізде таңғы ас жайында қызықты айдарымыз бар. Өз басыңыз тамақты жақсы дайындайсыз ба?
енді кім мен жаман дайындайым деп айтады. Әрине, егер менің отбасым дені сау, денсаулықтары дұрыс болатса, яғни мен тамақты дұрыс дайындайым деген сөзім. Ал дұрыс тамақтану деген үйіңізде бар ма? Дұрыс тамақтану деген міндетті түрде бар. Біз қуырылған нәрсені көп жемейміз. Мүлдем жемейміз деп айтсақ та болады. Сосын енді өнер адам болғаннан кейін, әрбір өнер адам, оның ішінде қыз бала, өзінің дене бітіміне жақсы күтім жасайтын болғандықтан, ең бірінші мен өзіме дұрыс нәрсені, яғни бала шағама да, отбасыма да дұрыс деп қабылдасам, соны беремін. Сондықтан да менің отбасымда да нанды көп жемейді. Жаңағындай қуырылған тамақтарды, картопты көп жемейміз, басқа нәрселер енді шамамыз келгенше көкөністерді көп жеуге тырысамыз. Ендеше аспазымыз біздің таңғы асты дайындап қойыпты. Қалай оп-оңай бірнеше минутта тәп-тәтті тағамды дайындау керектігін өзіміздің маманымыз түсіндіріп беретін болады. Бірге тамашалайық. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Менің есімім Дамир. Бүгін біз Андерсен мейрамханасында форель балығынан жасалған жылы салат жасаймыз. Маған оған керек 70 грамм форель балығы, 20 грамм соус, 40 грамм салат жапырақтары, және 20 грамм сәбіз, 20 грамм қызанақ, және де 20 грамм қияр қажет болады. Ең бастыдан біз форельді қуырамыз. Қыздырылған сковородкаға 15 грамм сұйық май, пергамент қағазы, бірана балық күйіп қалмас үшін қоямыз, кішкене май, форель балығын қуырамыз. Форель балығы қуырылғанша біз ыдысқа 40 грамм салат жапырақтарын саламыз. Оның қасына жаңа сәбіздер. Сәбізді саламыз, балығымыз келесі бетке аударамыз. Келесі беті қуырылғанша қияр саламыз. Қасына соусымызды қоямыз. Жаңағы салат жапырақтарының үстіне соустан кішкене құямыз. Дайын болған балығымызды ақындап алып, салаттың үстіне қоямыз. Осымен біздің салатымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Ал құрметті көрермендер, біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, дәстүрлі және эстрада әншісі Айгүл Қосанова. Айгүл, тағы да қайырлы таң дейміз. Жаңа айтып жатырмыз мына өзіңіздің өнеріңіз жайлы, жалпы жанұяңыз жайлы. Енді шыны керек, мына сіздің сұлулығыңызға тамсанбайтын адам жоқ. Қыздар болсын, ер азаматтар болсын. Енді осы келбетіңізді сіз қалай сақтайсыз? Өзіңізді бір құпияларыңыз болса, мүмкін біздің жас көрермендерге бөлісе отырарсыз? Бұл енді бір айтарлықтай құпиясы жоқ. Бұл менің шындығында... Тектімін ғой десеңізші. Жоқ, жоқ, әңгіме ода емес. Мен өзімді ешқашанда мақтаған адам емес, мақтамаймын да. Әңгіме бұл жерде менің әке-шешемнің маған берген сый деп есептейм. Және де ол нәрсені 25 жасынан асқаннан кейін әрбір қыз бала өзіне күтім жасау керек. Қандай жағдай болғанның өзінде де, сондықтан да бұл жерде күтімнің арқасы деп те айтуға болады. Енді осы сәтті қолдана отырып, экранның арғы жағында отырған аруларымызға
өз кеңесіңізбен бөлісе кетсеңіз. Мысалы, өнерде жүрген қыз баласы әрдайым таңертеңнен бастап, кешке дейін опаны да жағады, неше түрлі косметиканы жағады, шашымызға лақ себіледі. Қалай қалпына келтіре аламыз? Қазіргі таңда енді өте көп жаңағындай нәрселер бар ғой, косметикалар бар, неше түрлі майлар бар, неше түрлі нәрселер бар. Солардың барлығына келе, мен негізі өзім солардың барлығын пайдаланып болдым. Бірақ қазіргі таңда тек қана мынау табиғи түрдегі нәрселерді пайдалануға тырысамын. Және де ол өте қымбатта емес, қол жетімді нәрселерді пайдалануға өте өзім соған... Өзіңіз құптаймыз, сондықтан қыздарға да соны айтамын. Мысалы, айраннан маска жасайсыз ба? Айраннан маска жасаймын. Сосын кәдімгі шашмада күнделікті өмірдегі бал әркімнің үйінде кездеседі. Күнделікті... Картопты кесіп, сосын оны да бетке қойып... Картопты бетке қоймайды. Бетке қойып, көзге қойып, қыз жағын білмейін де ондай қыз сырларыңызды, бірақ естігенім бар. Сондықтан күнделікті айран, бал, жұмыртқа, горчица дейміз жаңа. Соның барлығында пайдалана беруге болады. Қиярды да вот сен айтқандай жаңа картоп емес, қиярды көзге қояды. Сондықтан қиярды да бетке қойып жатады. Бұның ешқандай зияны жоқ. Бұл 5-10 минуттық уақыт алатын нәрсе. Сондықтан да аса бір өте қымбат нәрсеге ұрынбай-ақ, осындай нәрселермен де әбден бетті күтуге болады. Құрметті көрермен, айта кету керек, бұл кеңестің барлығы тек қана қыздарға арналған. Сол себепті ер азаматтар болса, бұндай тәсілге жүгінбеңіз, өйткені маскалерді тек қана қыздар жасайды. Ал енді Айгүл ханым, тағы да бір сұрағымыз бар. Жалпы өзіңізді қазір мына келбетіңіз жайлы айтыңыз, ал енді сахналық киіміңізге келетін болсақ, киіміңізді сіз өзіңіз бір жерден барып сатып аласыз ба, әлде әдейі тіктіресіз бе өзіңізге сай? Әдейі тіктіремін. Өйткені мүмкін емес сатып алуға, өйткені сенің ойыңдағындай нәрседе болмауы мүмкін. Жалпы сахналық киім сахнада тұрған кезде өзіңе өте қолайлы болу керек деп есептеймін. Өйткені сен сахнада ән айтқан кезде де оның сенің әрбір қимылың, оның үстіне біз домбырамен айтқаннан кейін, мен домбырада ойнаған кезде оның әрбір менің тігілген көйлегімнің әрбір тігісі, әрбір жатысы маған ыңғайлы болу керек. Сондықтан да бірнеше уақыттан бері мен өзімнің жеке дизайнер және тігіншім бар. Сол кісі өзінің менің, яғни сырт келбетіме, өлшеміме ыңғайлап соны тігетін Жанна Полатова деген өзімнің замандасым бар. Сол кісіге үлкен рахмет айтамын сіздердің арналарыңыз арқылы. Соның арқасында гүлдей жайнап жүрмін дейсіз ғой. Жақсы, биыл Алматы қаласының 1000 жылдық мерейтойы, өзің жақсы білесіз. Негізі Алматы қаласы өміріңізде қаншалықты орын алады? Мен ойлайым, әрбір қазақ баласы үшін Алматы қаласының орны ерекше. Бұл жерге арман қуып келген әрбір қазақ баласы өзінің өмірдегі, Абай атамыз айтпақшы, сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қаладып, өзінің өмірдегі орнын тауып жатады. Сол сияқты Алматы қаласы да мен үшін кезінде бала Айгүлге қол жетпес арман болған қала, қазір кезде сол өзімнің бір кішкентай да болса өзімнің бір орнымды тапқан сияқтымын. Қазіргі таңда сол өзімнің армандаған қаламда міне уже қаншама уақыт өмір сүріп келе жатырмын. Балаларымның барлығы осы қалада дүниеге келді. Өзімнің арманыма қол жеткізген қала. Сондықтан биыл мынау Алматы әсем қаламыз, Алматы қаласының 1000 жылдық мерейтойымен құттықтаймын барлық тұрғындарды. Қаламыз әрі қарай көркейе берсін, ең әдемі қала деп есептеймін. Өйткені басқа жақтан, басқа шет мемлекеттен болсын, гастрольден, концерттен келген жағдайда Алматыға келгенде кәдімгідей көңілің сондай бір керемет жағдайға сезінесің. Бұны тек қана даладан келген адам ғана қадірін түсінеді деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз. Иә, енді сіз жалпы осы қазіргі таңда барлығын қатар алып жүрген жансыз. Мен шын жүректен өзім бір қуанып отырмын сізге. Өнер, жанұя, келбетіңізді, дене бітіңізді барлығын қадағалап жүрсіз. Ал енді бұған қоса сіз тағы да шәкірт тәрбиелейсіз. Енді осы шәкірт тәрбиелеу жағын сырыңызды кішкене айтып жіберсеңіз. Қандай шәкірттер тәрбиелейсіз? Қай жерде, қай сала бойынша? 1996 жылы осы қазақтың қара шаңырағы ұлттық консерваторияны тәмамдағаннан бері мен шәкірт тәрбиелеп келе жатырмын. Яғни менің 20 жылдық, 25 жылдық осы салада өзімнің стажым бар деп айта аламын. Тәжірибеңіз бар? Тәжірибем бар.
Сондықтан қазіргі таңда осы жаңа айттым Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияның халық әні кафедрасында Батыс Қазақстанның әншілік мектебінен дәріс беріп келе жатырмын. Қазіргі таңда алдымда 10 шәкіртім бар. Бірақ осы уақытқа дейін жаңағы уақыттың ішінде бірнеше шәкірттерім қазір әрбіреуі әр облыстың филармониясының белді-белді әншісі және де сол жақтан әрбір облыстағы колледждер, музыкалық колледждерден бізге бала жіберетін, яғни немере шәкірттер жатқан, уже шәкірттерім бар. Сондықтан қазіргі оқытып жатқан шәкірттерім менің немере шәкірттерім келіп жатыр. Иә, өзіңізге қарасақ, бір жап-жас келіншек секілдісіз. Негізінде 20 жыл шәкірт тәрбиелеу тәжірибесі бар екен. Ал енді Айгүл ханым, осы жерде біз сұхбатымызды тоқтата тұрайық. Өйткені біздің тілшілеріміз дайындаған бейнесюжет бар екен, соны бірге тамашалайық. Содан кейін сіздермен қайта қауышатын боламыз. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Біз сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Иә, Айгүл ханым, өзіңізбен бірге қара домбыраңызды құшақтап алып келіпсіз. Қашаннан бері доссыз осы аспаппен? Бұл аспаппен 10 жасымнан бастап доспын. Сондықтан да мен үшін домбыраның орны ерекше. Және де қазіргі таңда енді мен өзімді сынау үшін, жалпы өзімнің мүмкіншілігімді байқау үшін эстрада әндерін айтамын деп айтамын барлық жерде сұхбаттарымда. Бірақ соңғы кезде осы журналистердің бір жақсы әдеттері бар. Сіз нағып домбыраны тастап кеткенсіз, ондай нәрсе менің ойымда да жоқ, домбыраны тастамаймын. Қашанда болсам, мен дәстүрлі әнші болып, халықтың жалпы ойында қалам деп ойлаймын. Сондықтан да бұл домбырамен менің жүргеніме өте көп уақыт болды. Бұл домбыраның бармаған жері жоқ, көрмеген сахнасы жоқ. Сондықтан мен үшін домбыраның орны ерекше. Негізі домбыраны арнайы жасатасыз ба, әлде сыйға береді ме? Жоқ, бәрін арнайы жасатам. Өзімнің бұл жерде де жалпы мен өзім өте тұрақтылықты жақсы көретін адамын. Бір жақсы мастер болса, соған бүкіл домбырам сол мастердің домбырасы. Сондықтан да бұл домбыраны жасаған жолаушы ағаға да үлкен рахмет айтам. Қазіргі таңда менің осы сахнада жүрген екі домбырамның екеуі де, қазіргі соңғы кездегі домбырамның екеуі де жолаушы ағаның домбыралары. Негізі домбыра неше ғұмыр сүреді? Бұл енді сенің баптап ұстауыңа байланысты. Негізінде егер ағашы жақсы болса, жалпы мастері жақсы болса, домбыраның ғұмыры ұзақ. Ал бәрекелді, онда мүмкін дәл осы сәтті пайдаланып, сізден бір қонақ кәде сұрасақ, өзіңіздің мына домбыраңызбен жұп болып бізді көрермендерді бір қуантып қойсаңыз. Рахмет, ендеше қонақ кәде болса, осы халық әнінен бір шумақ айтып берейін. Халық әні Шымыр. Осы сәтті қолдана отырып, экранның арғы жағында отырған көрермендерімізге таңғы тілегіңізді айтып жіберсеңіз.
Құрметті көрермендер, әрқашанда таңдарыңыз ашық болатсын, әрқашанда отбастарыңызға тыныштық тілейміз, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Бәрекелді, сізде алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп, қызықты сұхбат беріп, ән шырқап бергеніңізге алғысымыз шексіз. Алдағы концертіңіз аман есен өтсін. Рахмет. Енді тек қана жақсылықта жүздесек, Айгүл ханым, мына өнеріңіз өрге жүрсін. Осымен бүгін біз шығарылымызды аяқтаймыз. Сіздермен қоштаспаймыз, тек қана келесі көріскенше сау болыңыздар дейміз. Амандықта жүздесейік ағайын.